армысыздар, Ирбис телекомпаниясының эфирінде айтарым бар бағдарламасы студияда Альфия Омарова. Көктем мерекелеріне орай өнірмізде 1500 шара ұйымдастырылады. Ал мерекені тойлау бас киімдер көрмесінен бастау алды. Бүгін осы тақырыпты кеңінен талқылаймыз. Сауалдарымызға жауап беруге Потанин атындағы Павлодар тарихи өлкетану музейінің бас қор сақтаушысы Әлия Жомартова келіп отыр. Сәлеметсіз бе? Әлия Зарлықызы, енді алдымен осы көктем мерекесіне орай қордан алып шыққан көне жәдігерлер туралы сөз қозғасақ, көрмеде қандай бас киімдерді тамашалауға болады? Сөз кезегі өзіңізде. Иә, осы алғаш рет біздің қор сақтаушыдан көне заттар алып шықтық. Бүгін 1 наурыздан бастап көрме ұйымдастырдық, киелі кимешек дейтін атауымен. Бұл көрмеде 35-тен астам экспонаттар бар. Ежелгі бұрынғы заманнан келе жатқан кимешектер, тақия, 100 жыл болған кимешектер біздің қордан бүгін біз павлодарлықтарға ұсынамыз. Ал жалпы бұрын сонда осындай экспозиция қойылған көрмелер ұйымдастырылды ма? Әлде бірінші рет алып шығылды? Жоқ, ол бірінші рет. Өйткені ол өте көне заттар, экспонаттар, оны далаға шығарып, күннің көзіне күйдіртіп, электролампаларға күйдіруге болмайды. Ол тек біздің хранилищеде қорда ғана сақталады. Бұл ретте өзіңіз айтып кеттіңіз, ең көне заттар деп, яғни 100 жылдан астам сақталып келе жатқан қорда. Бұл қорға қалай келіп түсті бұл заттар, осы жайлы сәл сөз қозғасақ? Экспонаттар біздің қорға экспедиция кезінде жиналады. Жеке адамдар келіп тапсырады. Ең сондай көне тақиямыз бар, 1927 жылы. Кішкентай қызының тақиясы Баянауыл ауданында тігілген, киілген, 50 жылды біздің музейдің қорымызға түскен. Жалпы осы қыздардың бас киімдеріне толығырақ тоқтала кетсек, көрмеде бірнеше бөлімге бөлінген ғой. Алдымен осы қыздардың бас киімінен бастасақ, қандай бас киімдерді тамашалауға болады? Әрқайсысы бір айтулы оқиғаларға орай келеді ғой. Негізі қазақтың қыздар көбінесе бас киімсіз жүретін. Қазақтың қыздар ер жігіттермен бірге бәйгеге шыққан, қызығу дейтін ойын бар, білесіз. Бірақ былай мерекелі күндерде көшкен кезде қазақ қыздары әрине бас киім киді. Өйткені бас киім ол ұлттық костюмнің бір несі болып келеді, бөлімі болып келеді. Енді кішкентай кезінен, кішкентай балалар туған кезде бастарына сырлау тақия дейтін киіледі. Ол бауымен байланатын, басында үкісі болады, әртүрлі тиіндер жабыстырады, тастар жабыстырады. Ол тіл көзден сақтайтын ретінде солай киілген. Сосын қыз өсегелі басына тақия киіледі. Әдемі тақия, маржамен әшекелеген, басына үкісі бар. Ол үкі солай көзден, тілден сақтайтын деп жас қызға солай басына киілетін. Өскен сайын қыз енді әдемі киілген тақия киеді. Ол енді маңдайына шылдырлаған неше түр бұйымдар жабыстырылады, тастар, маржандар, шашбау киіледі. Ол мақсаты жас өсіп келе жатқан қыздың жүрісін өзгертуге, асанка деп айтамыз, асанка болсын деп, сол бас киімді сондай функция ойнаған. Енді жас келіншек болған кезде тойдың әдемі бас киімі ол сәукеле. Сәукелені жас келіндер түсіп бір жылға дейін киеді екен. Ол сәукеле енді үй жұмысын жасаған кезде енді кішкене ыңғайсыз болады ғой. Сонда сәукеленің орнына қасаба дейтін ежелгі бас киім бар, сондай бас киімді ауыстырады екен. Одан соң енді ең киелі бас киім ол кимешек. Келін түскен кезде, балалы болған кезде, бала қырқынан шыққанда енесі көрші әйелдерді шақырып, туыстарды шақырып, келін басына кимешекті кигізеді. Сен балалы болдың, сен енді осы әулеттің нағыз сондай несі болдың деп, ана боп аталдың деп, басына осы кимешек киіледі. Кимешектің енді өте әр түрлері бар. Негізі 16 түрі бар кимешектің. Әр жүзда, әр руда
өздеріне арналған кемешек болады. Әртүрлі киілетін тұры болады. Жауылықтың, мысалы, шынарықтың күндік деп айтатын бір жақта. Сондай кемешектің үстіне үлкен-үлкен жауылық киілетіне оралған мата киеді. Мысалы, біздің оңтүстік жақта сондай бар. Солтүстік жақта кішкене ерекшелігі бар. Жалпы басқа бас киімдерден кимешектің негізгі айырмашылықтары қандай? Кимешек ол қазақ елінде сондай қыз әйелдің қыздың әулеметтік статусын көрсетеді. Кимешек киген кезде бұл жас әйел екен, бұл балалы ана екен деп білуге болады. Сосын кимешек сондай практикалық сонда не болатын, мысалы, көшкен кезде, енді көшпелі халық болды, көшкен кезде желден, шаннан, шашын, мойын дегенде, құлағын бәрін сомен жауып жүреді. Сосын тамақ жасаған кезде шашы жауылып тұрады, мысалы, қазанға шашы түспейді келіншектің. Балалы болған кезде баланы кеуде бергенде олды кемешектің алынығы жағымен жауып, бала көрінбейді, өз енді. Жалпы өзіңіз айтып өттіңіз, бұл әлеуметтік бас киім деп. Қазір осы кемешекті хиджабпен салыстырып жатады, бұл орынды ма? Жоқ, бұл орынды емес. Өйткені хиджаб ол арабтың бірінші, екінші де бұл исламға айналған киім. Ал біздің кемешек ол әлеуметтік киім. Ол жас келін басына тағатты, үлкен жасқа келгенде жаулық деп аталады. Дәл кемешек секілді, бірақ ұжы бүйімдар аз, әшекейлі аздау болады. Тек ақ матадан ғана тігілген, қара матадан ешқашан қазақ адамдар киім кимеген. Әппәқ матадан тігіп, ақ жаулықты ана деп осыдан шыққан сөз, сондай ақ киімен жүретін. Жалпы осы көрмен ашылған сәттен бастап, қанша экспонат барында айтып өттіңіз, көрмен бөлімдеріне тоқтасақ, нақты қандай жас айырмашылықтарын бойынша бөлімге деп айтып өттіңіз? Бірінші бөліміз ол балаларға арналған бас киімдер, екінші ол келіншек деген той, сәукеле дегенде бас киімдер, үшінші бөлім ол сол киелі кемешектер, төртінші ол осы біздің өніріміздің атақты әйелдердің бас киімдері. Біз өте солай мақтанамыз, біздің қорымызда сондай экспонаттар бар екен. Тоқталып өтсеңіз? Мысалы, Үміт апан, емші Үміт апан жаулығы бар біздің қорымызда. Осы лига әйелдер мұсылман әйелдердің лигасын негізін салушы болған Қожахметова Зара Қабдешінің жаулығы бар. Тағы атақты қолы нұршылер, осы біздің өніріміздің бұл Зілихат Легенова дейтін, Сартымбетова, Қымбат дейтін апаларымыздың, әжелеріміз жаулықтары, бас киімдері сақталған. Бұл ретте осы жәдігерлердің барлығы көне болғандықтан қорда сақталады деп айтып өттіңіз. Қорда сақталудың ерекшеліктеріне тоқталсаңыз, қалай сақталынады, қалпында сақтап тұру үшін? Қалпына сақтыру үшін болсы кемешектерге күннің көзі түспеу керек ең біріншіде. Сондықтан кемешектер микролентный қағазға оралып, шкафтарға бір-бірін баспай оралып, солай сақталады. Енді жылына бірнеше рет далаға шығарып желбіретеміз, сосын қайтадан сол қоймаға қойып қоямыз. Жалпы бұл экспозиция алғаш рет шығарылып отыр дедіңіз көрермен назарына. Алдағы уақытта тағы жоспар бар ма? Осындай көрмелерді тағы да ұйымдастыру бойынша. Негізі біздің музейімізде этнографиялы көрмелер көп жасайды. Күзде сандықтар көрмелер болды. Әр түрлі сандықтар бар қазақ елінде. Кебеже деген, шай сандық деген, неше түрлі сандықтар көрсетілдік. Енді мынау этнографиялық көрме, бас киімдер көрмелер, жай этнографиялық көрмелер болады, киім көрсететін. Осы тақырыпқа біздің музей көп көңіл бөлдіреміз. Ал жалпы осы келі кемешек көрмесі қанша күнге жалғасады?
Жалпы ашылу салтанатында сән көрсетілімді үйімдастырылған болады. Бірінші наурыздан 29 наурызға дейін осы көрме істейді. Көрермендер осында келіп тамашалауға болады. Одан орай кимешекті киіп фотосессия жасауға болады. Яғни көрмедегі жәдігерлерімді киіп те суретке түсуге болады? Жоқ. Жәдігердегі тесуге болмайды. Біздің жас дизайнер бар, Нури дейтін адам, сол қыздың бас киімдері бар. Осы көрмеде тақиялар, кимешек, жәнеден тігілген. Сол кимешек, тақияларды киіп фотосессия жасауға болады. Бұдан бөлек жалпы осы наурыз мерекелеріне, көктем мерекелеріне орай музейде тағы қандай іс-шаралар өтуі жоспарлануда? Сөз кезегі өзіңізде. Өте көп шаралар жоспарланып жатыр біздің музейімізде. Ол әртүрлі музей сабақтары болады. Енді бірінші енді осы көрме ұйымдастырылған наурыз айында айы бойы тұрады. Сосын ұршық фест дейтін фестиваль қазір ұйымдастырылып жатыр. Тағы бір неше түр шаралар бар. Бұл ретте тағы да бір сауалды қоя кетсем, осы Потанин атындағы Павлодар тарихи-өлкетану музейінің қорында жалпы қанша экспонат сақтаулы, қалай жинақталған, көбінде қай мұралар? Біздің музейімізде 105741 негізі қор экспонаттар бар. Ол енді әр түрлі экспонаттар, әр жолымен бізге түскен. Ең бірінші ол біздің музеймен ұйымдастырылып жатын этнографиялық археолог экспедициядан әкелінеді. Екінші, жыл сайын біз музейге жәдігер сыйла дейтін акция өткіземіз. Осы акция бойынша осы біздің өңіріміздің тұрғындары әртүрлі өте қызықты экспонаттарда келіп тапсырады. Өте қуанамыз, сонда кісілер болатын, әкелетін, жайлақтыра салмайтын осында заттарда келеді. И үшінші ол сатып алатын жағдай болады. Кейбір кезде өте көне, қызықты экспонат болса, экспонаттарды сатып алады болады. Бұл экспонаттар Потанин атындағы музейдің қорында ғана ма, әлде филиалдардың қосып алғанда ма? Жоқ, біздің музейімізде 7 филиалымыз бар, подразделение. Сол подразделениелермен бәрімен бірге қосқанда осы цифра шығады. 105741 экспонат. Ол бізде Майра музейі бар, енді қала тұрғындары біледі, Багаев музейі бар, Ертіс музейі бар, және де Екібастұз, Ақсу қалаларында біздің филиалымыз болып саналады, и Шәрбақты, Шәрбақты ауылында тоже біздің филиалымыз. Осымен бәрімен қосылғанда 7 филиал, 7 музей, осы сол музейдің экспозициясында және қорсақташыларда болады. Жақсы, рахмет, бүгін студиямызға арнайы келіп, біздің сауалдарымызға жауап бергеніңіз үшін, алдағы уақытта жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз, сонымен қатар келе жатқан мерекеңіз құтты болсын. Рахмет, сау болыңыз. Қымбатты телекөрермен, айтар ұсыныстарыңыз бен пікірлеріңіз бар болса, редакцияға хабарласуды ұмытпаңыз. Телефон номері 557640. Дәл қазір назарларыңызға орыс тіліндегі жаңалықтарды ұсынамыз. Аман сау болыңыздар.